Бұрынғы сұхбаттарыңызда клипке әнді таңдай алмай жүрміз деген едіңіздер. Енді осы «Қайтадан» әніне клип Таңдау. түсіруге бәріңіз бір ауыздан шешім қабылдадыңыздар ма, әлде жеке өздеріңіздің ойларыңыз болды ма, басқа әнді таңдайық деген? Е, серьезно жауап беріңдер. Біз аяғына «Ұмытпа», дейін «Қайырлы түн» деп ойлап, «Қайтадан» деп ойлап жаттық басында. Ей, қой. Сөйтіп айттық, иә. Қалай қарайсың Мен «Қайтадан»? «Ұмытпа»ны Біз- ойлап Жоқ, Біз негізі ең қалай басында қарайсың? есіңде ма, «Ұмытпа» ма, жоқ, қалай, «Қайтадан» жақсырақ па деген кезінде ойланып, жоқ, енді шықты. Сол ғой, Сол қалай кезде қарайсың ба? бәрі келді да, «Қайтадан» жақсы деді. Соңында «Қайтаданға» түсірген жақсырақ болады деді. Сосын Сосын келді да, «Қалай қарайсың?» сосын «Қалай қарайсың» деп біз екінші бейнебаянды мүмкін жаңа динамикамен тағы да береміз ба деп ойладық. Дәп Дәп. айыптама сияқты Айыптама қалды. Иә, айыптама сияқты. Бірақ та содан кейін келдік та, бірінші кішкене қоттана алайық дедік та, андай «Қайтадан». Біраз ойландық, иә. Содан кейін енді келесі Кішкене қалай болады? Байсалдылау образ беру керек па деп бір жағынан ойландық екінші клипте. Сөйтіп, сөйтіп бір шешімге келдік осы «Қайтадан» Образ түсіруге. ауыса алады деген нәрсені Иә. түсіндіргіміз келді негізінде. Рахмет.